даусын салсам болады екен. Ай, Күлпаш, қалайсыңдар? Жағдайларың жақсы ма? Бірақ қасекең қайтыс болып кетті ғой. Бірақ қайтты. О, как он өйтіру жиын? Как он өйтіру жиын? Диктофон ұрақты еді. Алло, Күлпаш, қалайсыңдар? Апам қалай? Ауылға қыдырып келмейсіңдер ме? Қаз тұра тұрш, қасым адамдар келіп қалды. Кейін звондаймын. Ну, Күлпаш, погоди. Догоняй! Слышу, слышу. Толдырып құйып алыңыз ба жәке? Полный бак. Ал енді тартамыз. Оны ана полный бак екенін ұйып беріңіз ба жәке? Қазіргі заманда ана күнде көріп жүрген адамдардың өзі алдап кетіп алды ғой. Қой, құдай сақтасын. Құйдық қой, көрдік қой. Сақтансаң сақтайды жәке. Ескі, ескі, ескі. Жәке. Енді әңгімемен жол қысқарады енді жәке. Бір әңгімеден айтып отырыңыз. Болды. Полный бак мен енді құйдық. Ай, енді әңгімені жібереміз да. Жалдық кетті дедің ғой. Бірақ мына заманда алаяқтар болған. Соны айтамын ғой жәке. Сіз ана қазір жаңа 92 құйдыңыз ғой. Негізі ол 80 екен. Өткенде жаңалықтардан көрсетті. Ал 90 ал 95 деп құйып жүргендер 92 екен. Қиын десе жағдай. Судан ішсеңіз. Бұл бензин болып шығуы мүмкін. Онда ішпеймін жәке. Ай, қапырасы жәке сіз. Қоймайды екен дейді. Ойы, бұл телефоным құтты болсын. Ақшаны қайдан алдың? Белсебетін сатып жібердім. Белсебетін сатып жібердім ба? Иә, соның орнына ақшасын алдым. Енді не, белсебетпен баратын жерге сот күні мініп барасың бен? Жұрттың бәрі цензур ұстап алған ғой, мен де ұстай. Әжептер мақша тұратын шығар ма? Күшті сәк қымбат тұрады. Жиен звондап отыр ғой. Сәп, қақ онай. Неге? Алло? Қалайсыңдар? Түм, ол да бір адамның нервісін ойнатты. Қасымда, қасымда. Берейін ба? Мә, қақ онай. Мен сұрап отыр ма? Құрауын қағы жоғайып берейін. Неге тұр? Алло? Алло? Ау? Қалайсың, қақ онай? Ау? Қалайсыңдар? Жақсы, шүкір, жақсы, рахмет. Өздерің қалай, аман есенсіңдер ма? Көкем қалай? Апам қалай? Апам жақсы, өткенде давлениесі түсірдік әйтеуір үйтіп бүйтіп жабылып жүр. Жынды ма, неге күлесің? Ауылға қыдырып келмейсіңдер ма? Барамыз құдай қаласа, мына қазір шөптің сезоны болып отыр, шөптің бәрін бітіріп алайық мен. Қазір тұра тұршы, біреулер келіп қалды, мен звондаймын. Мейлі, жарайды, жарайды. Кім звондаймын дей ма? Айтпақшы, бұлар жылқысын тапты ма өткенде жоғалтқан? Иә, тапты ғой. Анау аудан орталығында бір тәуіп шығыпты. Қойшы, қандай тәуіп? Соған единица салады екенсің. Ол телефонмен саған айтып бере салады екен. Мына жерде байланып тұр деп. Сөйтіп тауып алыпты мына жылқысын? Тоба. Сол енді сөйтіп айтса, сөйтіп барса шынымен байланып. Шынымен сол жерде байланып тұр дейді. Көрмей, білмей телефонмен айта берген ба сонда? Телефонмен сұрайсың, айтып береді. Бірақ единица саласың. Өткенде біреу 200 единица салыпты. Оған жартысын айтып берді, жартысынан қойып қойыпты. Сонда да айтпай қоя салам, арғысын тоқтат. Мысалы бір қорада тұрса, ауылда айта салады ондай кезде жартысы. Точно айтпайды. Точно айтпайды. Бәлесін қарай бір. Біреу қарызға депті. Оған қарызға айтып беріпті. Қарызға жайда бере ме екен? Иә. Екстра баланс ал депті ғой.
Тоба заман деген өзгерді. Кахоне звондап отыр тағы ма? А, жаңа звондайын деп еді я. Алло? Ау! Қалай ек? Ау, ау, ау. Қалайсыңдар? Жақсы, шүкір, шүкір. Өздерің қалай? Ай, жылқың таптың ба? Өткені жылқым жоғалып қалды деп естіп бәрі. Апам жақсы, жақсы апам. Давлиннің үсті қазір бәрі бай қуат деп жүр. Жанды мамда немене күресің? Ауылға қыдырып келмейсіңдер ма? Барамыз құдай қаласа. Қазір ана 2 сағат сайын қымыз сауу керек, оны білесің ғой. Қыз тұра тұршы. Біреулер келіп қалды. Мен звондаймын. А, бопты. Жынды ма? Бірінші сөйлесіп алмай ма? Кейін звондайдым. Кейін звондаймын, кейін звондаймын. Асығып звондап отыр ау деймін. Ә, ол қалай каталог естімей қалған? Мүмкін емес қой, каталог бірінші естуші еді ғой. Каталог естісе бүкіл ауылды еститін еді ғой. Онда каталогқа айту керек қой. Ауыл, район емес, ол прямой облыстың өсектерімен жұмыс істейді ғой қазір. Мен каталогтан бұрын естіп, жаңа свежий өсек айтатын болыппын, онда деймін. Тағы звондап отырмын? Тағы отырмын. Алло, ау, Кахон, әй, қалайсың? Ау. Қалайсыңдар? Жақсы, шүкір, жүріп жатырмыз. Әй, Кахон, өткенде ана жылқыларыңды тауыпсыңдар, қазір. Ой, жақсы, айтты ғой апам, жақсы, давлениесі түсті, бәрі нан. Неге күледі ей, жынды ма? Ауылға қыдырып келмейсіңдер ма? Барармыздыр, қол тигенде барамыз ғой. И так, өткенде апам барамыз деп жүрген, батып қалатын. Қазір тұрыңдар, біреулер келіп қалды. Мен звондаймын. Сөйлесіп алсай біреулеріңмен, сосын звондайсың ғой, асықпай. Жынды ма? Оны каталогқа барып өзім айтайын ғой, оны жақсылап тұрып. Сөйлесіп өзектен. Тағы звондап отыр ғой. Ой, немен сөйлесіп алдың ба? Алло? Ә, сөйлесіп алдың ба, аналарың не? Қош. Ау. Қалайсыңдар? Ой, немене бересің, сұрай бересің, жақсы дедік қой енді. Сөйлестің ба, аналарымен, асықпай. Апам, болмай. Ә, жақсы апам, бол. Мазақтап отырсың ба, не істеп отырсың? Ә, жырма тебірмеші, немене көлкісің? Барамыз бір күні, дедік қой енді, немене айта береміз бар саған? Барамыз бір күні, қол кейсі. Ә, алдымен сөйлесіп алсай, сосын звондайсың ғой, немене асығасың? Жынды ма? Сөйлесіп алмай ма алдымен? Қайта қайта. Жырт жырт ете мен. Тағы мынауға жынды мынау шаш. Ол баған екен мынау шаш. Мә, тағы звондап отырмын ау. Не дей береді бұл құдай ай? Алло? Не? Күлпаш? Ау. Қалайсыңдар? Ә, жақсы дедік қой, немене біле қайта қайта сұрай бересің. Адам жын шығармайшы болды. Апам болмайды. Өзіңге сұраса апам жағдайын. Немене қайта қайта сұрай бересің мені? Ә, күлкің тия алмай қаласың, адам жын шығарып әлемін. Е, барамыз ба, бармаймыз ба, өзіміз білеміз, білдің ба? Сенен сұрап отырған жоқ. Біреулер келіп қалды. Мен звондаймын. Ә, сөйлесіп алсай солармен, сосын звондайсың ғой. Жынды ма мынау? Титік боп болған шығар мынау? Или мен ойнап тұр ма? Ойын осар ма тура? Мә, тағы звондап отыр. Алло? Алло? Күлпаш? Ә, не? Жақсы, жақсы дедік қой, немене біле? Не? Не айтамайсың, тез айтшы, қоясың. Апам болмай. Ә, апамды апарып тастай мені енді. Нервіңе жіберілмеші мені. Ә, күлкіңді тия алмай қаласың енді, адам нервісін ойнатып бермей, білдің ба? Ауылға қыдырып келмейсіңдер ма? Ә, барамыз дедік қой енді бір күні. Барсақ барамыз, бармасақ бармаймыз вообще. Қыз тұра тұршы, біреулер келіп қалды. Сен жынды ма мынау? Адам нервісін ойнатты ғой мынау? Сөйлеспей ақ қойыңшы, өзің сөйлесе берші. Звондап отыр. Не дей береді бұл? Алло? Алло, не? Күлпаш? Не? Қалайсыңдар? Ә, жақсы дедік қой, адам нервісін ойнатпашы болды. Жақсы дедік қой саған. Қайтып болмайды. Е, апамды барып өзің үйге апарып тастаймын енді, өзің бірге барасың енді. Нервін ойнатпа. Немене күледі мынау адам нервісін ойнатып, а? Вообще бармаймыз ал. И келмей ақ қой сен. Өзіміз білеміз, барамыз ба, бармаймыз ба? Біреулер келіп қалды. Мен звондаймын. Ей, вообще звондама маған. Адам нервісін ойнатып, күйдіріп өтсейші. Лақтырмыз? Сөйлеспей ме болсыз? Лақтырмаса ей, құртасың ғой. Адам нервісін ойнатып, қырса бір тып-тыныш отырған жеріне. Мә, звондап отыр. Сөйлеспей ме болды? Өзім алайыншы. Алло? Срочно ма? Сөйлеспей ме? А, срочно дейді ғой. Кеттік. Алло? Не? Күлпаш? Не? Қалайсыңдар? Жақсы. Апам қалай? Өте жақсы. Күшті болып отыр апам. Ауылға қыдырып келмейсіңдер ма? Ә, мынау диктофон ғой, сұмырай десіп. Мен бағана адам деп жынданып отырсам. Жынды десейші. Бәсе қайталап тоқылда құсап, қайта сұрайды жағдайды, қайта сұрайды. Күйдіргі ай, диктофон.
Өрмен құдай емейінді ашып еді қой ана. Сонда түйін болмау керек қапа, е? Иә, жерден түзу қылып айтып. Мақыл. Апа, жүр, кірпаш, бұрш. Апа, ой, балалай, апа, жаным, апа, қалайсыздар? Ох, жағдайларыңыз қалай, жақсы ма? Жақсы болса, бұдан кейін, бұдан да кіріш жақсы болады. Не болды, енді күні бар, шын, енді тұрш. Су, су, әкеш бір, шын, аузым құрғақ кетті, екеш, деп, шын. Апа, тіз шықыз, кішкен су шы болайынша айтам. Бір қат келді, апа, шы. Ой, бай, е, қат. Жанмай, жанмай. Жан, жан. Жібер, шын. Де, таныштық ба, аман ба, әрі әйтеуір, аман ба? Аман, аман. Апа, бір күшті қат кепті. Ой, бай, өзім осы қатты алған кезде бар ғой. Оқыдымда бақыттан басым айналып бар ғой, ой бай, сіздерге жетем дегенше жаным тыншымады, түнмей ұйықтай алмадым, қайталап оқыдым. Не қалдың? Былай деп жазыпты. Мен... Сен ба? Жоқ ай, тоқтасы етіңді сен. Мен Ысқақов Ізбасар Тәңірбергенович. Атам ғой. Көкемді айтып отыр. 13-06-36 жылы туған, мұра ретінде 100 мың долларын өзімнің жанияма қалдырам дейді. Бұл құжат Германия мемлекеті Берлин қаласында Эхлич мекемесінде нотариалды түрде бекітілген, міне бекітілген күні 19-07-84 жыл дейді. Көрдіңіздер ма? Ойбай ау. Иә. Құдайым ау. Сонда біздің шал немістерге 100 мың доллар қарыз дей ме? Апа, қайда қарыз? Керісінше көкем бізге 100 мың доллар мұра қалдырып отыр, апа! Атам Германияда ақша тастап қойды отыр ғой бағы. 100 мың доллар. Ойбай, апа, қандай қуаныш десеңізші бар ғой, а? Кәдімгідей бар ғой. Қандай көрмеміз шалман бекен дей? Рас деп тұр қой, рас оқсаңызшы мен сенбесеңіз, міне бекітілген дейді, 84 жыл. Ойбай, 84 жылды. Апа, көкем өз Берлинде боп беді? Ай, соңғы жылдары осы Қырымға санаторияға ем алуға барып жүрген еді. Айтып жүретін еді ғой. Германияға кеткен екен ғой, а? Ай, шалмай, шалмай. Осы соңғы кездерінде бір нәрсені айтуға бата алмай жүріп еді. Осы екен ғой. Атам да секреті бар екен ғой. Ой, бұрмай, көкем ай, апа бар ғой, негізі көкемінен мен де күдіктеніп жүргем. Мен жаман ойлап жүргем. Біреу бар ма деймін осы кісінің деп. Жаным, көкем ай, ол кісі болса біздің жағдай. Көкем ай, қайда емес, көкем қай жерлерде жүреді. Көкем ай, көкем ай, көке, кешірші жаным ай, көкем ай. Қайда кеткен, Германияға барама, Қырымға барама, қай жерде? Е, соны айтсын, 100 мың доллар. Енді апа былай, осы 100 мың долларды алуымыз керек. Сол үшін бірінші құқықтық салық бар ғой, соған 150 мың теңге төлеуіміз керек. 150 мың теңге? Иә, 150 мың. НДС дейді, оған да налог ол, налог. Одан кейін екінші мәселе, сол 100 мың долларды алу үшін Германияға барып алуымыз керек. Тағы да мен барам ба енді? Ойбай, не ап, сразу сен? Енді менің басқа кім бар еді? Ай, оған төлейтін ақша қайда бізде ондай? Иә, 150 мың теңге қайдан табамыз оны? Жоқ ондай бізде. Апа, осы жоқ-жоқ дегеніңіз қойыншы. Енді 150 мың таппай енді 100 мың доллардан айырамыз ба? Соны айтсай. 150 мыңның қасында 100 мың доллар баш. Не істеймін сен жоқ ақшаны қайдан табасың? Мен берем ақша. Мен берсем бола ма? Ой, бай, барма, бері тұрсыш, береміз ғой ертең. Жоқ қой, просто мен болып атса берсем бола ма деп қойшек қағыдан. Туу, осы да бір. Апа, жоқ-жоқ деме, бірдеңе табуымыз керек оны. Енді қарасаңызшы енді, қашанғы жоқ, осы сіз қашанғы жоқ-жоқ дегенді қоясыз, а? Ай, өз пенсиям өзіме жетеді айналайын. Өз пенсиям. Өзімде бар. Күлпаш, сен ше, а? Қашанғы осы жексеннің мойнына отырғанын қоясың, а? Бетіне қарап, бәрі осы бір жексеннің бетіне. Ой, бай, мен апама жұмыс істейм, апамның пенсиясынан айлық төлейтін маған. Қойшы, апа, бұнымыз болмайды. Енді жексен тауып отыр ғой енді, құрсын. Жоқ-жоқ деп отыруымызға болмайды, апа. Бір әрекетін жасап, бәріміз ақша табуымыз керек. Қазір деген бар ғой. Ақша табуды оңай тәсілдері көп боп кетті ғой. Үйретсінші енді бізге де. Мен істеймін де. Бастаймыз. Адам жинаймыз. Адам жинаймыз. Өзіміз артымыздан адам жинаймыз. Мәселен, менің арқамнан сен тіркелесің, сөйтесінде бір 10 ба, 20 адам, неғұрлым көп адам жинасақ, соғұрлым көп ақша. Батып қаламыз ақшаға. Мен ше?
Жинай бер, сен де жина. Сен де жина, сен де байысың. Апам да байыт, Күлпаш та байыт, мен де байым. Қашанғы қараңғыда отырамыз, апа жарыққа шықпаймыз, жап жарық бол. Ай, осы жарық жетеді біз, айналайын мен, жарық жетеді. Апа, бақ, оның бәрін жинады. Қайдан жарық, не? Жинады оның бәрін. Ай, оның бәрін жұмысты қайдан тауып береміз? Өзіміз жұмыс таппай жүргенде. Сіздерде бар ғой, адаптация, абстракция деген тіптен жоқ қой, а? Қайдағы жұмыс, мен не айтып тұрмын? Ешкім жұмыс жасамайды, сен маған сол адам жинап берші. 300 адам жинап бере аласың ба? Бол, жинап бер. Сөйтті үйде жата бер, тірлігін тізеп. Өзіңіз ақша түсе бере ме? Ақша өзінен өзі келе береді деймін. Апа не, ту, қой тұршы. Мен бір таң. 120-80 адам біріміздің арқамыздан жүре береміз, ақша келе ме? Жүре бересің, әшейін тіркесең болды, адамды жинап қоясың болды. Болды ғой істейміз. Мен бір танысым бар, сол түсіндірсінші сіздерге. Мен телефонды шақырайын ба, апа? Шақырайын, иә? Адамдар жинаймыз, ауылдың адамдарын. Бекерге жүрміз, соғырам жүрміз. Қазір. Жүре, ары бері жүріп, ақша тауып атсақ қанекен өлгір. Мә, ол кісі бар ғой. Интеллигент кісі ғой. Сайрақшан көп табады. Артынан адам көп жинап алған. Анда құшақшы. Қая құйыпсың. Алло? Алло? Әділ Омарханович? Қалыңыз қалай? Иә. Мен ғой Сағираш. Иә, иә, иә. Әділ Омарханович, кешегі мәселе бар ғой сол. Сіз бүгін біздің апамыздың үйіне келе аласыз ба? Бос бедіңіз. А, рахмет сізге, иә. Келіңіз, келіңіз, бүгін күтеміз, иә. Сіз анау, ау? А, адрес, иә. Біздің былай істесеңізші, тура келе жатып, одноразовый жол бар. И ближайший полицияны айта салсай? Ближайший полиция. А, иә, иә, содан кейін одноразовый жолдан келе жатасыз да, ближайший полиция бар ғой, соны басып өтесіз. Басып өткен кезіңізде тура оң жағыңыздағы үй ғой, иә. Болды, күтеміз әтеке. Келіңіз, рахмет. Рахмет. Қайдағы ближайший, ближайший деп дұрыстап айтпайсың ба? А, келетін болды ма? Келет, келетін болды. Қарасаңшы қандай керемет кісі болса да, бірден мақыл дей салды. Мә, дайындалайын. О, Күлпаш. Немене мынаның бәрі, немене? Ай, ана бір құдалыққа қояды, әдемі, әдемі ыдыстарын қайда мынаны неге соң қоймайсың, е? Қойшы, құдай емес қой енді. Құдай емес қой, қалай құдай емес енді? Айттық қой саған интеллигент кісі деп, әдемі тәрелкілерін қоймайсың ба? Тәрелкіні жемейтін шығар енді, ішіндегілерін жейді ғой, тұра берсін шықа. Бір сені. Ой, жаңа бір әңгімеден жіберсеңіз, бұл жол қысқарып барсын. Ой, әңгіме болғанда. Өткенде нағашымның ауылына қызық болған. Не қызық? Ауылға, короче, нағашымның ауылына аферистер келген ғой. Қойш. Ой, аферист деген страшный ауыл деген қатындар да. Қойш. Бүкіл ауыл сырып кеткен ғой. Аферистерге бүкіл нағашымның ауылы сырып кеткен. Ой, сендіріп кеткен ғой бәрін. Ана аферист дегендер бар ғой. Аха. Сендіргенде страшный сендіреді екен ғой. Пирамида деген бәле бар екен. Соған ана аферистер келеді екен. Ол аферистерінде түркі тұлғасы бөлек болады ғой негізі. Олармен бір білгенім бар ғой, сауатты адам құсап жүреді ғой. Киген киімдері. Дақка дейсің. Дұрыстары, көзқарастары. Тіпті өздеріне ақша керек емес. Ауылға жаңа шетін адам құсап кеп деп сөйлейді да. Аппақ шалбар, сауатты адам құсап сөйлеген кезде, олардың тілінің астында тіл жатады екен ғой. Екі тілді іске қосқан кезде, ағайындар, ауылдың байқұстары, ақкөңіл адамдары сенгіш, сен қала берген ғой. Бірінші былай болған ғой. Әлемде мошенниктерден гөрі ақымақтар көп. Әйтпесе мошенниктер күнін көре алмас еді. Самуэль Батлер. Ой! Ой, мына кісі уже келіп қатты, келді. Сәлеметсіздер. Келе жатырмын деп айтпадыңыз ба? Алдыңыздан шығып өзім күтіп алатын едім ғой. Жарайды, келіңіз. Төрлетіңіз, келіңіз. Келіңіз, төрге шығыңыз. Отырыңыз, отырыңыз.
Қалайсыз? Жақсы шүкір. Өздеріңіз қалай? Жақсы, жақсы. Келіңіз, төрлетіңіз. Қош келдіңіз. Мен енді бірден сізге таныстырып өтейін. Мына кісі менің анам, есімі Ұлбосын болады. Мына кісі енді менің жеңгем, ұлы дала келіні Күлпаш дейді бұл кісіні. Мына кісі біздің көршіміз. Кім еді? Каталог. Қасқама қоштым. Ал мына кісі пирамиданың шыңы. Әділ Омарханович деген осы кісі. Жақсы, жақсы, жақсы. Рахмет. Сізді күтіп отырмыз сол манадан бері. Тағы да танысқаныма қуаныштым. Апамдау сіздің қызыңыз Сағира, сонда өте бір өзі пысық, сонда еңбек қор десе де болады. Рахмет, рахмет. Айтпақша, деке, мен сізге бір хатты көрсетіп алайыншы. Жай? Көріп беріңізші, сізбен ақылдасайын дегенбіз ғой. Мен сізге ақыз баса, тәңіз берген 36 мұрат ретінде 100 мың ақш долларын өзімнің жанұям қалдырам. Бұл құжат Германия мен берілген қалас. Аферистердің тірлігі ғой. Не дейді? Ақша беріп қолын жоқ сұрмайды ма? Бәсе. Жоқ. Аударғанда. Аударсақ па деп отқанбыз енді? Жоқ, бермеген дұрыс бопты сендерге. Бермегендеріңіз жақсы болған. Апа бұны лохотрон дейді апа. Ойбай. Бұл ана аферистер мен мошенниктердің тірлігі ғой. Олар не істейді, олар мошенниктер деген ол қайтыс болған кісіні туралы бір барлық ақпараттарды, мәліметтерді алады да, сөйтіп соның үйіне хат жібереді мынандай. Сосын аңқау халық не істейді? Сеніп қалады да ақшаны аудар жібереді. Одан кейін 150 мың де жоқ, жаңағы алдаған адам да жоқ. Апа, несін айта бересіз, қазір адамдарға сенім қалмады ғой. Екінің бірі алаяқ, үйіңе қонақ болып келіп, дастарханыңнан дәм татып отырып алдап кететіндер бар ғой. Дастарханнан дәм ауыз тиіңіз. Мә, сіздің болғаныңыз қандай жақсы болды, әдеке. Әйтпесем, бізді де кәдімгідей алданып қалайын деп жатырмыз. Сәлақ қаппыз ғой. Рахмет. Көзі ашық адам деп еді. Шынымен де ап ашық адам екен көзіңіз. Иә. Ойбой, құдайым ау, ана шалды, тыныш жатқан шалды мен бекерге әрәунатып, береунатыппын ғой. Айналайын, өзің қай елдің баласы болдың, немен айналысасың? Өзім жаңа Сағира айтты ғой қызыңыз. Есім Әділ болады апа. Сол Алматыда ірі сонда компанияларда жұмыс істеймін. Дұрыс, дұрыс. Мен өзім мынау Қазақстанда емес, Америкада білім алған азаматпын апа. Сол жақта оқығам, сол жақта оқып жүріп, әйтеуір қосымша ақша табудың жолдарын үйрететін сонда семинарларға қатысқам. Естулеріңіз бар шығар анау? Стив Джобс, Уэйн Руни деген солардың семинарында болған. Ру деген футболист емес па? Енді ұқсас сонда адам бар. Сөзін бөле бермей, шкаталек сөзін бөле бермей. Аттас, иә. Айта беріңіз. Әділ көп қой, әділ деген сияқты. Иә, иә. Сонда менің айтайын дегенім апа, Америкада жүріп бір аңғарғаным, ол жақтан мүлдем басқаша. Мынау американдықтар бұл кредит деген бәлеге мүлдем жоламайды екен. Олардың барлығы жаңағы пирамида жүйесімен байып кеткен. Мысалға біреу үшін жұмыс жасап, біреудің бизнесін дамытып, соның қалтасын қалыңдатқанша, неге өзің үшін жұмыс жасамасқа? Бірінші кезекте өзіңнің қалтаңды ойлау керек. Сен соның бәрін бізге жақсылап үйрететін шығарсай демеліп. Олар келеді екен да, пирамида деген бәле кіргізеді екен. Қан пирамида ма? Пирамида кірген кезде бүкіл ауыл кіріп кетеді екен ғой. Тіпті ана пирамиданың өзінде жатқан фараон бар ғой, сол да кіріп кеткен ғой. Жеке қарғасыз сізді. Жоқ, үйреткенде былай ғой, бұл пирамида деген жалпы не, бұл қалай жұмыс жасайды? Жалпы енді сіздер бөтен адам емессіздер ғой. Бұл тез баюдың бір оңай, байып кетудің бір оңай жолы бар, соның бір құпиясын ашып кетейін. Жалпы бұл енді Европа мен Америкада 20-шы ғасырдың соңында миллионерлердің көбісі осы пирамида жүйесімен байыған. Енді біздің де неге дамымасқа? Неге бізде солай байымасқа? Мысалы, ноды бердіңіз Сағир? Мысалға, мүкәс. Мен апа қараңыз, мынау біздің компаниямыздың аты менің байлығым деп аталады. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Менің біздің ұран... Оңай әділ тез, е? Иә, жаңа. Жылдам, оңай әділ. Ал, не, несін айтсаңшы, қаншадан кіреміз, қалай сұрайды? Жоқ, мынау біздің жалпы, мынау біздің Алматыдағы офисіміз апа. О, керемет екенше.
Міне біздің құжаттарымызды көрдіңіз ғой? Иә, иә, иә. Мы ешкімді алдамаймыз. Мына құжат деген осындай болу керек. Мына мөрі, печат бәрі көріп тұрсыз. Мәселе жаңа хатта ешқандай мөр жоқ. А, байқамаған. Бізге тіркелген адамдарды қарап отырсыз ба? Өнер адамдарының жартысынан көбі бізде. Танымал адамдардың барлығы бізде. Иә. Жалпы мен сіздерге былай түсіндіре кетейін. Былай қарапайым тілмен түсіндіре кетейін сіздерге. Біздің компанияға кіру үшін міндетті түрде ақша салу керек. Иә, иә, иә. Біздің компанияның ережесі сондай, мүше болу үшін салған ақшаңыз 50 мың теңгеден кем болмау керек. Иә, иә. Бірақ қорықпаңыздар. Қайтама ғой. Қайтады, қайтады. Түсіндірді ғой. Мынандай аяқ, оның үш аяқ болады, сосын бес аяқ. Иә. Артыңызда адам кіргізесіз. Мысалға, қалай түсіндірсем екен? Тіркеген адамыңыз мысалы қанша салады, соның 10% сіздің шотыңызға кейін түсіп тұрады. Көрдіңіз ба? Мысалға 50 мың теңге болса, оның 10% сіздерге түсіп отырады. 10% мысалға қанша 50 мың, 10% қанша болады? 5 мың. 5 мың ғой, 5 мың. 5 мың теңге түсесіз. 100 мың сасаңыз, 10 мың, 200 мың сасаңыз, 20 мың солай-солай кете береді. Солай. Бұл енді апа, бұл анау бұл бір алдап кету емес. Мен сіздерді бір алдап кетуге келген жоқпын. Әйтеуір жаным ашып Сағираны танығаннан кейін таңдау өздеріңізде. Қинаш жоқ ешкімді. Кірем десеңіздер есік ашық дегенде ғой. Қандай сөздер қараңызшы, адамды. Мә, жақсы, керемет. Рахмет сізге, әдеке. Негізі бұл апа, сіз кіресіз бе? Иә. Ай, мен осы компанияға кірейін. Ана пенсиямнан жинап жүрген 100 мың теңгем бар еді. Міне, апа. Сол 100 мыңды салып мен де кірейін, балам. Апа, 50 мың теңгесін маған бере тұрыңызшы, мен де кіріп алайын. Қайтарамын ғой бір айда. Айтып отыр ғой, тез қайтады. Мен тең бөле білесіз ғой, ауылда 100 әйелді бір күнде тауып беремін ғой мен. 10% қайтарасыз. Түү, бақыл, жарайды, болды. Жарайсыз. Мен деген кір. Ойбай, артында адам шұбырып жүрсе, арқасынан жүріп ақша таба берсең, өстірсіз. Кірем. Дұрыс, өте дұрыс. Негізі бұл жаңағы ең бұл қызметте керегі адамға тіл керек екен ғой. Сондықтан да бүгіннен бастап біз де сіз сияқты байып, осы кісі сияқты миллионер, лидер болайық. Құтты болсын! Ура! Әумин, айтқаның келесі. Өте дұрыс шешім, апа. Міне қазір ғана сіздердің арқаларыңызда, мысалы, Зағираның счетына 10 мың теңге түсті. Қалай, тіркелеміз ба? Тіркелеміз, тіркелеміз. Біздің компаниямызға қош келіпсіздер. Миллионер болатын болдық. Күшті, мен жазып алыңызшы. Жазасыз ба? Ақшаларыңыз екі ақ айда қайтады. Дайын. Ақша күшті. Апа, байыңыз. Жақсы болды, мына үйдің сыртын жөндетіп алып шығарсын. Осы жерде жиналыс болады деген келіп едім. Жиналыс болғанда әйтеуір сектемас па әйтеуір? Сектасы несі көке? Сіз кім боласыз өзіңіз? Мен осы ауылдың кәсіпкері Мұсай Басқар деген боламын. Болды. Асеке, бұл ешқандай да секта емес. Мынандай кәсіпкер болсаңыз, енді сіз мынау неге жаңа есіп келіп отқан шығарсыз әйелдерден, иә? Иә, иә. Енді сізге енді былай енді жігітше айтайын, бұл негізі әйелдер істейтін жұмыс. Сізге сәл келіңкіремейді. Сізге басқа ұсыныс айтайын. Сіз кәсіпкер болсаңыз, қазір сізге қандай ұсыныс айтсам екен? Сізге басқа, мен Алматыда ана құрылыс компанияларының бастықтарын танимын. Сосын Алматының қақ ортасында үлкен-үлкен жылы комплекстер бар ғой, солардың иелерімен араласам. Тиімді бағада қаласаң сізге үй алып берейік. Үйдесіз ба? Иә. Алматыда болма, үй әперуім керек еді. Әпереміз. Әпереміз. Міне қараңыз, мен сізге көрсетейін. Мына үйді көрдіңіз ба? Тамаша екен ғой. Осын жақында өзіңіз сияқты бір кәсіпкер баласын алыпты. Қанша тұрады екен өзі? Қанша тұрғанда айтуға болмайды да.
Мынау ғой бұл. О, бағасы тиімді екен. Осы берсем үй аламын ба сонда? Жоқ, осын бергенде былай енді көбісі былай істейді негізі. Первоначальный деген болады взнос. Жаңағы үйдің бағасының 10% төлейсіз. Сосын сіздің атыңызға бұл үйді тіркеп қоямыз. Мына кісінікі деп, асекеңдікі деп. Одан кейін үйдің ақшасын толық төлеп болғаннан кейін нотариуске барып сіздің атыңызға оформить етіп береміз. Барлық айтуы заңды ма айтуы? Ой, документтерің бәрі заңды. Уайымдамаңыз, бәрі жақсы. Алматыдағы балама үй әпердім ба деген ақшам бар еді. Болды. Онда мен кешке шейін бар үйге барып ойланып көрейін. Болды асеке, Құдай қаласа ұлыңыз 4 айдан кейін қоныс тойын жасайды әлі. Шақыруды ұмытып кетпеңіз. О, рахмет, танысқаныма қуаныштымын. Жақсы, сізге сәттілік. Тезірек келіңіз, а? Тезірек, рахмет. Алло. Оу. Е, ой, зор болып отыр мынау. Ой, ана өткендегі ауылдан да мықты болып отыр, мына ақшасы тез жиналып жатыр ғой. Крупняк бәрі, ойымдама. Біткенде мен қазаны бір кәсіпкер үйге не ақ қойғым ғой. Сол қазір ақшасын әкелуге кетті қазір. Кесе болып. Е, күдіктеніп қалмай тұрған кезде тез кетейік мына жерден. Давай онда ана ауылдан шыға бер жерде көпір бар ғой, 1 сағаттан кейін сол жерге жол бар. Окей. Кешігіп қалмай. Хорошо? Кәсіпкер, кәсіпкер, кәсіпкер. Кәсіпкер, кәсіпкер, кәсіпкер. Кәсіпкер. Ауылдың байқұс ақ көңіл адамдары аңғал келеді ғой, ауыл ақ көңілі қанша дегенмен. Сеніп қалғанда, ақшаларын бір бере берген, артынан кіре берген. Олардың бір несі, бірінші олар мектеп директорын ұстайды екен. Мектеп директор кірген екен болу, бүгін мұғалім кірген. Өмі ауылда енді абыройы бар, мектеп директоры қатысты. Мұғалім кірген екен, бүгін мұғалімнің астында оқитын мектеп оқушылары бар ғой. Солардың ата-аналары полный кіреді екен. Тіпті медсестраны кіргізіп жіберген, медсестра кабинет жасайтын аурулар бар ғой, медсестра. Солардың бәрін кіргізіп жіберген ғой. Не деймін де сол? Е, қазір заман дамыды, алданбайтын заман ғой қазір. Қайтып сеніп қалатын ана таңғаламын да менше. Цивилизация ғой қазір. Таңғаламын, қалай сеніп қалады? Мен айтып алып қалай. Бірақ біздің үйдегілер күлбаштар оған сене қоймайды. Біздің күлбаш ақ көңіл жар, бірақ ондайға бара қоймайды ол. Е, ана біздің жәмиләді үшін кіріп көрші. Мынау ғой, мынау. Е, Құдай сақтасын, біздің семья ондай емес. Асеке, не алдыңыз? Ойландыңыз? Ойландым. Осындай тиімді бағада таба алмайтын деп келісілген ақшаны әкелдім. Ой, бұл өмірде берілетін бір ақ шанс қой, бұндай баға қайталмайсыз. Танды болсақ болды, әйтеуір үйді болсақ. Болды. Санамай қойын, түгел шығар? Санаңыз. Жоқ, сізге сенем ғой, түріңізден ақ көрініп тұр ғой, алдамайтыңыз. Онда бір бата беріп жіберейін. Бата? Оп, берсеңіз беріңіз, батамен. Батаның арқасында көгеріп жүрген азаматпыз ғой, Асеке. Кан. О, балам, осы бастаған ісің алға баса берсін. Әмин. Қадамың оң болсын. Әмин. Осы сен сияқты халқын ойлайтын азаматтар көп бола берсін. Әмин. Осы ісімен байи бер. Әмин. Қадамың алға баса берсін. Әмин. Әумин. Жақсы, Асеке. Жақсы, жолың болсын. Әйтеуір танымды болсақ болды да. Ой, қоныс тойын бірге тойлаймыз әлі. Ой, Құда қаласа. Әп, түсін айтып отырмын ғой мен, әп, түсінбейсің, Сағираш. Әй, өтірік алдап жүр деймін, көрініп тұр ғой. Жапша өзің, кәтерлік, жапша. Әне, сол үбірген адам алдайды дейсің бе сені? Әне, бір бәлін шығармаш. Алдамайсын шығар енді? Әй, бізді байысын деп, көгерсін өсі, осындайларың жаман бар ғой, шығадым, көрінмейдім. Апа, сізге айтайыншы, өзімнің құлағыммен естідім, сөйлесіп тұрғанын. Ой, өтірік алдап жүр ғой. Кәтерлік, жапшы деймін саған, аузыңды жапсай. Апа, енді мен сізді алдамайтын шығар, туған қызыңыз ғой, қай қайдағын айтады. Әй, саған айтты ғой, әй, болмашы мынау деді, түсін бе, екі аяқ деді. Екі аяқтан үш аяқ деді. Дұрыс па? Мына үш аяқтан әрқайсысына бес аяқтан. Дұрыс па? Енді мына бес аяқ. Әрқайсысына дейді екі аяқтан жетеді. Бесеу болғаннан кейін. Саламатсыз. Қалай сапа? О, тәуренжа. Қалай сақыраш? Өзің ғой? Қалайсың? Е? Қалай жүрсің? Е, қош келдің. Қош келдік. Тыныштық па? Тыныштық. Енді осы жол. Сен келсең. Біздің үйге бастай бір өреңге болатын еді тұрмыз, соны тұрмыз қойдық. Осы жол бақ боп қанайын деп тұрмыз бастарыңа. Иә. Қай жақтан ба бұл үйлер? Анау сонау Америкада оқып келген. Керемет кәсіпкер келеді қазір.
Бәрін сүрет кісі болады. Одан кеше өз байып кетсеңдер ғой. Құдайымнан үйімі әрінді сәні тұрғын. Айын, жинаңдаршы. Е, тоқтар. Сосында газон кесетін мен, мен шөк кесетін. Тоқтар, тоқтар. Ана Америкадан келген қалымдарың, кәсіпкерлерің. Ауадан ақша істейсіңдер деген жоқ па сол жайына? Миллионер болып кетесіңдер. Күшті болып кетесіңдер деп. Апа, мынау бәрі білді ғой. Үндемей кіріп алдың ә, бізге айтты. Ақша бердің ғой, берген жоқсың ба? Ақша бердің ғой, берген жоқсың ба? Әй, күлпәші екеуіміз 50-50-де 100 мың бердік қой. Сен немен зұп тұрсың? Жәмиле 100 мың дегеттік жіберді сал. 100 мың? Ә, Жәмиле! Естерінді ұспасендер ме? Ә, сені, жындысындар ма? Апасыз есіз, сіз ойламайсыз. Танымайтын адам қалай 50 мың берсін? Танымайтын адам қалай? Қалай, ойлансаңдаршы, айдалада жатқан керек, ол нағын батпан керек деп ойланбадың? Айттым ғой мені, мен айттым. Кім береді саған? Нешін ал? Нешін? 50 мың берсең, 100 мың аласың деді ма? 100 мың аласың, одан кейін 50 мың ба? Ана, екі аяқ, үш аяқ, төрт аяқ ма? Ана. Айттым ғой сендерге. Енді айттым ғой, мен құлағыммен естідім ғой. Ол алаяқ кәсіпкер емес. Аберей сол. Кетті ма, кетті ма, жоқ па? Мен білем, мен білем, көпірдің астында әрекет баратыр. Естідің ғой? Ұстамай онда, кетті ма. Ай, ой, ой, құдай ай, құдай ай. Ақмақ басы екі аяқтың суарды білем. Сен жөндерді талайын көргеніз. Қаш, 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 қаш. Сені артына қуып кел жатыр. Тау, сыртта жол қалды. Çıktık, kop, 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 çıktık. Шешіліп, жақсы болса екен ақыры. Эх, құдайым, өзің жар бола көр. Ай, күлпаш, не болды? Уайымдамаңыз, апа. Аферист ұсталды. Полиция алып кетті. Ақшаларын бәрін қайтаратын болды, құдайға шүкір. Жақсы болды. Ай, бұлай, сыртынан қараса, әдемі тәп-тәуір жігіт, айтпаңыз. Сондай шығады деп ойламайсың. Айтпаңыз, айтпаңыз, ойпырмай, апа. Адамның аласы ішінде дегенді енді түсіндім ғой мен. Түріне қарап олай деп ойламадық қой ешқайсымыз. Ал ана Сағиреш не болды, қайда? Ой, қызыңыз сразу үйіне тайды. Ол да ана әділге қосылып аферистка болып кетер еді. Ой, бұрмай, бір Құдай сақтап қалдай онда. Айтпаңыз апа, бір Құдай сақтап. Бұрмай, Құдай сақтасын, не деген? Бәрімізді бір Құдай сақтады апамыз. Әй, не тындырып келдің? Базардан. Тауықтардың бәрін саттым, 30-ын да. Бәрін саттың ба? Түгел өтті. Айналайын, айналайын. Міне, осы балам жарап тұр бәріне де, озып тұр. Озды апам ба, озды. Иә. Ақшасы қайда енді? Бизнеске салып жүрдім. Қандай бизнес? Бизнес? Пирамида. Идиот. Есің дұрыс па сенің? 30 жұмыртқа, 30 тауықтың бәрін сатып жібермей, жұмыртқаны өзің туасың ба енді? Сенсің ба? А? Не деген ақыл? Ей, сенің ба сенің пирамида деген не екенін білесің ба сен? Бұл өмір айналып келмейді.